Газ монополиясы 5 жылда Шымкенттік газ тұтынушылардан 196 миллион теңгені заңсыз жинаған. Шымкент қаласындағы табиғи монополияларды реттеу департаментінің өкілдері апелляциялық сотта жеңіске жетті. Мәлім болғандай, Қазтрансгаз аймақ компаниясы жаңа абоненттерді қосу үшін әр қайсынан 12 мың теңгеден алыпты. Алайда тарифке сай бұлай болмауы керек екен. Енді сот шешімімен компания тұтынушыларға 160 миллион теңгені қайтаруы керек. Сондай-ақ газ есептеуіштеріне пломба салған үшін заңсыз алған 36 миллион теңгені де қайтарады. Жаңадан қосылатын тұтынушыларға әр тұтынушыдан 12 мың 10 мың теңгеден алған қосылу үшін жаңадан қосылғандарға. Ол заң бойынша біз ақша төлемеу керек деп нестелгеміз. Не тексеріс жүргізген кезде сондай позициямызды бергенбіз. Олар келіспей сотқа берді. Сот ол мәселе қаралып, осы кеше ғана шешім шықты. 5 жыл бойы алған 160 миллионды тұтынушылар қайтару керек деген апелляциялық сот шешімі шықты.